Сәлеметсіңдер ме, балалар? Армысың аспан ата, армысың жер ана, армысың алтын күн, қайырлы таң, қайырлы күн. Бүгінгі сабақтың тақырыбы Х дыбысы мен әрпі. Х қатан дауыссыз дыбыс. Х. Енді менімен бірге келесі Х дыбысынан басталатын сөздерді қайталаймыз. Хат, хат. Дәріхана, дәріхана. Хайуанат, хайуанат. Шахмат, шахмат. Кітапхана, кітапхана. Хор, хор. Асхана, асхана. Келесі тапсырма суретке қарап отырып сөзге дыбыстық талдау жасаймыз. Хат. Бірінші тұрған дыбыс дауыссыз Х дыбысы, А дауысты, Т дауыссыз дыбыс. Келесі тапсырма тыңда, қайтала, оқып көр. Хат, хабар, халат, шахмат, хайуан, хайуанат. Шебер хана, асхана, аурухана, емхана, дәріхана, ұстахана, кітапхана, шайхана. Енді осы сөздерді тағы да бір рет қайталап оқып көріңдер. Сұрақтарға жауап бер. Мен оқим, сендер балалар осы сұрақтарға жауап беріңдер. Сен кітапханада болдың ба? Иә, мен кітапханада болдым. Қандай кітаптар алдың? Сауат ашу кітабын алдым. Кітаптарды таңдауына кім көмектесті? Кітаптарды таңдауға кітапханашы көмектесті. Сызба бойынша сөйлем құра. Мен кітап оқыдым. Хамид кітапханадан кітап алды. Осы сөздерді тағы да бір рет оқып қайталаңдар. Өлеңді мәнерлеп оқы, жаттап ал. Халил қарап қалмайды, Хамидқа хат арнайды. Хоккей добы керек деп хабарлайды қалжайды. Енді балалар сауат ашу дәптерін аламыз. Х әрпі жазылған бетті тауып алып, сондағы берілген тапсырмаларды орындаймыз. Енді жазу үлгісі номер 2-ші дәптерден Х дыбысын әдемілеп жазып үйренеміз. Сонымен балалар, біз бүгін қандай әріппен таныстық? Х дыбысымен. Енді барлық тапсырмаларды орындап болсақ, келесі кездескенше дейін сау болыңдар.